Аймақ жаңалықтары. Облыстық мамандандырылған медициналық орталықтың хирургтары елімізде алғашқылардың бірі болып, инсультті алдын алу үшін жасанды интеллект бағдарламасын қолданып жатыр. Жұмыс істеп жатқанына бір жыл ғана болған инновациялық медицина орталығының дәрігерлері мыңнан астам адамды қауіпті дерттен аман алып қалған. Мидағы қан айналымның бұзылуы жасушалардың өлуіне немесе тамырлардың жарылуына әкеп соғады. Бұл медицина тілінде инсульт деп аталады. Деректерге сүйенсек, елімізде жыл сайын мыңдаған науқас аталған дерттен көз жұматын көрінеді. Ал 10 мыңнан астам адам мүгедек санатына қосылады екен. Ал серебра бұл 1,5 минут ішінде инсульт белгілерін анықтауға, өлім қаупін азайтуға мүмкіндік беретін жасанды интеллект жүйесі. Одним из актуальных проблем. Инсульт қазіргі кезде науқастар арасында жиі кездесетін дерттің бірі. Әсіресе ишемиялық инсульт, немесе геморрогиялық инсульт түрлері жиі анықталады. Медицинада дертті дер кезінде анықтау үшін жасанды интеллект бағдарламасын енгізген жалғыз біз. Науқас клиникаға келгенде арнайы томография жасаймыз. Жасанды интеллекттің міндеті алғашқы 6 сағатта автоматты режимде инсульт белгілерін анықтау. Является острой проблемой. Инсульт белгілерін танып, дертті барынша дер кезінде анықтау қажет. Ал жасанды интеллект бағдарламасы бізге осындай мүмкіндік береді. Науқаста инсульт бар жоғын анықтау үшін уақытта үнемдеуге бағдарламаның пайдасы зор. Алғашқы 6 сағатта дерттің негізгі белгілері анықталса, науқасты құтқарып қалуға болады. КТ және МРТ аппараттары инсульттың алғашқы белгілерін анықтай алмайды, ал осы тұста жасанды интеллект бағдарламасының тиімділігін бірден білуге болады. В данном случае вот один и тот... Инсультты арнайы бағдарламасыз анықтау өте қиын. Кез келген рентгенолог инсульт белгілерін анықтай алмауы мүмкін. Сол себепті дәрігерлер де дерттің негізгі шешімін таба алмайды. Міне бұл тұста жасанды интеллект бағдарламасы дәрігерлерге көмекке келеді. Бұл инсульт аймағын анықтап, ми талшықтарындағы ұйыған қандарды көрсетеді. Арнайы жүйеге науқастың ауру тарихын, қазіргі жалпы жағдайын, сараптамалар қорытындылары енгізілсе, жасанды интеллект сол сәтте әлгі адамға қандай емдеу жолы тиімді екенін бірнеше уақыт ішінде сараптап айтып береді. Фатима Тілеханқызы, Лейла Сүлейменбекова, Алтай ақпарат.